Облыстық әділет департаменті мамандары арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығындағы қарттарға құқықтық кеңес берді. Орталықтың қызмет алушылары еңбек өтілін қайта есептеу, тұрғын үй кезегіне тұру және жәрдемақы мен зейнетақыны тағайындау мәселелері бойынша сауалдарын жолдады. Қазақстан Республикасының конституциясына сәйкес әркімнің білікті тегін заң көмегін алуға құқығы бар. Осы мақсатта адвокаттық қызмет және заң көмегі туралы заңның 26-шы бабында 3-ші 2-ші топтағы мүгедектерге, жасына байланысты зейнеткерлікке шыққан қарияларға алимент өндіру бойынша тегін заң көмегі адвокаттармен көрсетіледі. Бүгін қариялардың тарапынан өздерінің зейнетақыларының аз болуы, одан бөлек зейнетақыларының жағы ұстап қалуы, үй мәселесіне қатысты сұрақтарын қойып жатыр. Сол сұрақтарға департаменттің салу мамандары, адвокаттармен, сот орындаушылармен жауаптар берілді. Бүгін біздің орталығымызда стандартқа сәйкес 7 бағытта арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсетіледі. Соның бірі әлеуметтік құқықтық қызмет. Сол әлеуметтік құқықтық қызмет бойынша бүгін әділет департаментінің қызметкерлерімен, сот орындаушылармен, нотариустар келіп біздің орталығымыздағы қызмет алушыларға заңды тұрғыда түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Қарттарымыз, қарияларымыз өздерінің көкейлерінде жүрген жеке мәселелер бойынша сұрақтарына өздерінің қанағаттанарлықтай жауаптарын ала алды.